Әкесі біткеннің каналға қош келдіңдер. Лайк басыңдар, колокольчик басыңдар. Менің қонақта мамам. Анара. Лайк басыңдар, колокольчик басыңдар. Кеттік. Қазір Фатима екеуміз күні бойы розовый түсті тамақтармен тамақтанатын боламыз. Розовый чипсы бар ғой. Мен соны аламын. Крабовый. Тағы қандай тамақтар бар? Молоко, молоко. Анандай. Сок бар, иә? Сок табуға болады, фьюз чай. Иә. Мороженое табуға болады, сырок табуға болады. Короче, розовый түсті тамақтарды. Еще мячик розовый бар ғой. Анандай. Ол тамақ емес қой, мячик, дорогая. Анандай. А, видеода көрдім анандай. Андай. Короче, розовый түсті тамақтарды сатып алып, сонымен қызымыз екеуміз тамақтанатын боламыз, иә? Кеттік. Киндер бар емес па? Киндер. А, жоқ, киндер қызыл ғой. Аха, киндер, а киндер ала алмаймыз. Ура! Зато чипсы біз аламыз. А сен зато соған, соған, соған біздің Тағы бес алты рет саған, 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 саған демедің ба? Сізге, сізге, сізге. Сізге тағы да кошелектан, денежки-то не хватит ведь. Да, розовый цветке кошелектағы ақшам жетпей ма, не? Я мен очень көп-көп анандайлар аламын. Мені банкрот қыласың ғой. Мен саған көшірем денежки. Давай. Да. Кеттік онда, розовый түсті тамақтар алайық. Я кеттік. Мінекей, қызымыз екеуміз шықтық супермаркетке, иә? Я мен мынандай. Мен уже ойланып жатырмын, розовый чипсы да бар, сок та, мороженое да, сырок та бар, почти розовыйдан бәрі бар екен. Сырок деген мынандай мен жақсы көретін. Біраз нәрсе бар екен. Мама, мама, анандай, мама, манка, анау, манка батырып чит па? Жоқ, шоколад сияқты ғой розовый. Кеттік, жүр, көрсетемін. Давай, қалағанымызды аламыз, иә? Я. Мам, давай руку. Давай, біз кеттік. Это А, а келістіріп отыр екен ғой. Кеттік енді, болды. Кеттік. Мені артымнан түсір дейді бір кісі. Дайын блогер ғой. Розовый тамақ алам деп кетіп бара жатыр дайын болып. Достар, ал біз келдік. Достар, вот такая Қараңыздар. Розовая. Вот и вот. Аха, розовыйға жатады ғой, иә? Я Мінекей. Жатады. Потому что карандаш, карандаш, мне розовый. Мне. Давай аламыз. Біреу жетеді, біреу. Бір шоколад алдық. Я, Енді біреу, басқа зат біреу, аламыз. Біреу, біреу шоколад бізге жетеді, біз көп жемейміз. Иә, тісіміз ауырады, иә? Иә. Кеттік ал. Смотрите, Розовый Агуша. Ала ғой. карандаш. Меня жатады розовыми. Меня Вот. розовый, мне тағы да розовый. Розовый. Крышкасы да розовый. Берем. Қуанып жатыр өзі. Мам, халипа розовый, смотри. Ой, кеттік ал. Тоқтамайды ғой, тоқтамайды. Харибо розовый. Розовый квадратный сондай. Міне, мынау розовыйға жата ма? Жатады, меня карандаш, потому что мне карандаш. Мне розовый. Мне Ішінде розовый. Кішкене ақтар да бар екен, но жатады, иә? Я. Меня розовый, меня розовый, меня розовый, меня розовый. Болды, жатады, жатады. Үшеу болды уже, қараңыздар. Үш түрлі зат алдық. Басқа Харибо жоқ па екен? Мынандай Бонди дегендер алуға болмайды бізге. Мамбо болмайды. Ну ладно, кеттік, жүр, басқа зат іздейміз, иә? Розовая. Я такую люблю растишку. Когда я была маленькая, я такую пила. Пила. Все, розовый. Көрдіңіздер ғой. Мә, люблю дейді. Питьевой йогурт біреу алдық. Я люблю такое. Честно говорю, Видеода көресіңдер. Мен сондай. Көреміз до конца ішкеніңді, люблюіңді. Қараңыздаршы, мынаның қайсысы розовый, басымыз қатып жатыр. Қазір міне, мынау жата ма розовыйға? Міне, розовый, Иә, маме. клубничный. Давайте осындай алайық. Я. Иә. Ради мамы. Мхм. А мынаны алғым келіп тұр да, бірақ бұл оранжевый екен, поэтому розовый. Дайындай аламыз. Кеттік, аламыз. Ура! Мама, чипсы розовые. Мама! Давай возьмем вот такие вот красные. Мынау кішкентай емес па? Мынаны ұста. Міне, мынандай үлкені бар екен. Давай это. Бірақ бұл ақ қой. Міне, розовый. Міне, мам. Аққа жатады, ананы ала берейік онда. Я. Жаңағыңды ала ғой. Біз негізі мына үлкенін алғым келген, өйткені үйде төртеу ғой бұлар, қалғанын кейін жейді да. Но бірақ розовый челлендж болғандықтан, кішкене болса да мынаны аламыз, иә. Давай. Давай, көрсет енді. Көрсет дейді, ал көрсетейік. Иә, маша. Мінекей, біраз зат алып тастады Фатималарыңыз уже деген, қараңыздар. Довольныйсың ба? Я. Енді мороженое қарайық, розовый. Я, прикольно. Давай. Бабста и зеленый. Жүр, кеттік, розовый қараймыз. А, смотри, розовый стаканчик, вот. Вот Маған, здесь. например, бұл мороженое вообще ұнамайды. Маған ұнайды. Ал Фатимаға қатты ұнайды. Ну, кстати, клубничный. А, розовый. Чататик, что? Идем. Идем. А, ладно. Сок іздеп келдік. Где ты видишь, на, розовый? Вот, вот, я вижу. Вот, давай достань сама. Ойбай, достань сама деп қояды ғой. Ну, Розовый. Достань сама деп қояды ғой. Соны аламыз ба или үлкенін аламыз ба? Мынаны аламыз. Кішісін аласың ба? Сама решает болып тұр ғой. Болды, енді не алғанымызды бір бірден көрсетейік, иә. Болды ма, осымен жете ма? Тағы алатының бар ма? Маған қарашы. Я бар әлі. Не аласың? Мен аламын. Болды, уже бүткіл магазинді шарлап шықтық. Жоқ. Ана не бар ғой, розовый? Не? Не? Ай. Не? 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 Не енді? Секретные. Өтірік, өзі білмейді даже. Секретные. Көрсетейін енді сіздерге біз не алғанымызды. Мінекей. Сырок. Сырок. Бомба мороженое екеу алыппыз. Растишка үшеу. Ням-ням-ням. Сок төртеу. Бесеу. Алтау. Жетеу. Сколько? Сегіз. У нас сколько? Да. Сегіз зат алыпты Фатима розовый. Вау, класс, класс. Да, класс. Кеттік енді, кассаға барып төлеп тамақтанамыз. Вау, хочется, хочется попробовать. И не думаю, что она не вкусная или не вкусная. Кеттік, короче, иә. Я кеттік. Келдік. Суттар мындай. Харибо мармелад. Мындай чипсы розовый. Мындай, ана, моя любимая мындай. Растишка ма, не ол? Растишка. Иә, Мой растишка. Мхм. Мындай шоколад. Пилканы. Маған ұнайды мына шоколад. Қатты ұнайды. Күшті шоколад. Мындай агуша. И мындай сок. Агуша немен бізде? Агуша яблоко, клубника, малина дейді. Малина. Ылғи да Моя жеп любимая. жүрген. Малина емес, клубника ғой сенікі. Малина ұнамайды саған. Ана. Осыларды енді Фатима қазір тамақтанатын болады. Сен Бұл жолы тамақтанасың. Немерем жоқ қасымда. Так что мен де тамақтанамын. Бірінші Сен ана сок, тамақтанасың. Иә, сок құйып берейін қызыма. Тоқал қалмасын. Вообще чипсы мынандай. Мынау розовыйға жатады ғой, иә, балалар? Қараңдаршы, клубникамен. Я жатады, міне, розовый. Жатады, иә, розовый. Я. Мхм. Бірақ мынандай. Үй, енді қолын салмайтын шығарсың. Құйып қойдық. Ал енді қайсыдан бастап жегің келеді? Мынандай чипсы. Пожалуйста. Давай. Бүйтіп ашып көрейінші, тоқташы, бүйтіп. Не смогла. Ашылмайды ғой, аша алмаймын деп аша сал. Ой, боже, бір чипсымен аласың. Жоқ, анандай қылып, бүйтіп біреудің тарс еткізіп ашқанын көргенмін, бірақ шашы қала ма екен деп тұр. Вот. Сен де тамақтансасың. Давай чипсы. Сен емес, сіз. Сыз, надо все равно это учить. Сіз ма, сіз қашан тамақтанасыз, сусыңыз? Тамақтанып отырмын ғой. Жоқ, өзің каналға. Смотрите, так. Менің каналым ондай канал емес қой, тамақтанатын емес қой. Мен баламын ба, тамақ жей беретін деп, еще тамақ жеп жатыр дейді. Так, Күшті, иә, прям. Да. Сахарный пан. Біреуін жей бастай бірінші. Сол қолмен ішіп жатсың. А. Сен мына жағымен іш, мен мына жағымен іш. Мүмкін. Сен келесі қайсысын ашасың? Мен мынаны ашқым келіп, сен өзің біреуін аша бер. Давай, я мынандай. Төгіп алмашы. Қазір сіздерге мына шоколадты көрсетемін. Міне, мынандай ғой, міне, мынандай шоколад. Мына жағы плитка, плиточный, и мына жақтары мынандай. Күшті екен, иә? Біз бұны бір ақ рет жеп көрдік, кажется, ше. А, ой, сен де қоймайды екенсің, иә. Шайқап, шайқап алу керек бұны бірінші, сосын барып ашып ішуге болады. Енді ішін көрсете алмаймын, ренжімеңіздер. Кәдімгі питьевой, мә. Мынаны алып тастайын ба? Прям неудобно болып жатыр ма? Я А. могу платить вот такой. Мұрныңға тиіп жатыр да, мұрныңға. Енді бәрін аузыңа тықпайтын шығарсың, жартылай салса, міне, бүйтіп әкеші, өзім іше салайын деп па? Окей. Осыған үйретемін деп ақ өзім ішіп тастайтын болдым. Ішіліп жатыр ма? Көтерсей, мақау. Неше түрлі сөздерімді еститін болдыңыздар ғой. Сөйтіп ішеді ғой. Дальше тақта чипс. Не берейін? Чипсы емес, нанның кезегі келді ғой. Бер. Түсіп жатыр шариктері. Чипсы. Бер. Мм. Чипсы жеп тұр. Харибаны аш сен. Давай. Қатты ұнады. Енді Хариба ашамыз. Все уже знают, что это Хариба, да, мам? Конечно, бәрі біледі. Видно, видно, что это Хариба. Халиба. Не халиба, а может, хариба. Какой мне? Ашып беріңізші де. Аш принеси. Қазақша сөйлеуден, күнде қазақша сөйлетіп үйретіп жатырмыз ақырындап. Ай, чипсы делать. Әдемі, иә? Бұның ішінде саған ағын жеуге болмайды енді. Я Міне, қараңыздар, мына біреу аппақ та, біреу розовый. Саған розовыйын ғана жеу керек, өйткені челленджіміздің аты розовый. Я. Ммм, лайк, лайк. Вкусно. Вкусно. Пробуй сама. Ну ладно. Я вкусно. Тоже розовый. Маған негізі мармеладтар қатты ұнайды. Маған да. Халал болмаған үшін жей алмайтын едік қой. Мынаның халал знагы бар. Қатты, да. Харам, харам дейтіндерге көрсетіп жатырмын да. Комментарийға жазып тастайды ғой, харам, харам деп. Міне, халал. Ммм, да, вкусно. Мхм. Вкусно тебе? Ну, вкусно. Супер даже. А хочу это каждый кушать. Мә, розовыймен тамақтанған күшті екен, иә? Иә. Мынаның сырты розовый болғанмен, іші мынандай цвет. Пофиг, мам. Пофиг. А какой? Пофиг. Маған да ұнайтын, осы кезде ұнамай қалды. Көп жеп қойдық па, или Аружан алады, содан қалғанын маған бер. Сол қолмен, а, оң қол екен ғой. Аружан не қылып жатыр, алған сайын маған жегізеді. Иә. Ұнайды, бірақ маған аузын жұмып жесе, бәрін үйретсең де, бәрібір ғой, ұмытып кетеді ғой. Мына құлақтан кіріп, мына құлақтан пук етіп шығып кетеді. Достар, мен ауырып. Қайырың ауырып жатыр? Мен білмейді екенмін әлі. А, өстіп ауырып жатыр, иә, жөтеліп жүр ғой, әлі басылған жоқ жөтелі. Біз дәрі көп бермейміз, су ішіп, сумен жазылып кетеді. Розовый ма, аппақ па өзі? Розовый мынау, аппақ ұнайды, иә? Маған сен ұнайсың. Розовый киіп алмадың ба өзің де? Анау розовыйға жата ма? Иә, розовый. Мә, мен де розовый киіп алғым келеді менде, бірақ розовый киім жоқ. Бар ғой розовый көйлегім. Сөйтуіміз керек еді ғой вообще, розовый киініп алып, роп розовый болып отыру керек еді ғой. Біразын жеп алдым Агушаның. Агуша тамақ қой кәдімгіші, қарным тойып қалады ғой мынадан кейін. Біреуін жесем, полный бір сағат қарның ашпайды. Осы жерге дейін көргендеріңізге көп көп рахмет. Менің каналым- Фатиманы қолдап жүріңіздер. Басында колокольчик басыр. Менің каналымда болды мамам и Фатима. Қол сапыл.